Баршаңызга сәлем. Менә бер пакет пен мен дүкене чыгып келе жатырмын. Сол дүкеннен алган заттарымды көрсәтәйин. Менә дүкенге келдем. Менә җирде күчтү-күчтү китаптар бар, короче, айтканда. Алсаңдар болот, мен өзүмө керегимди алдым. Менә толып тур китаптар. Енді маған кухняма қажетті дүниелер керек болып тұр. Мына жерде кухняның есігіне іліп қоятын осындай себет алдым. Күшті алдым. Содан соң мындай салдым. Қаз көрсетемін не салатынымды. Содан соң мындай картошка, морковь жейтін керек. Оны да алдым. Қыздар мындай күшті нәрсені көрсетейін идеяда. Мындай рецепт бірдеңе түсірсеңіздер, Инстаграма, Ютубқа түсірсеңіздер, мына астына фотофонға күшті екен. Алсаңыздар болады. Мен алған жоқпын, просто сіздерге көрсетіп жатырмын. Енді қыздар, мен үйге келдім. Мына шкафты көрсетейін. Вау, қараңыздар. Банкіде, пакетте, пластмасса ыдыста. Мен қандай бардап болады. Енді осыларды Зейтін бала міне жаңа дүкеннен сатып алып келген ыдыстарға жаңағы группалардың барлығын саламын. Міне уже бастамасын бастап салып қойдым. Енді мына жердегі міне сахарный пудра мен қолдан жасап қойғаным. Соны саламын. Қараш ыдысы жемейін болып тұр. Міне фасольді да саламын қазір. Арнайы ыдысқа мына жерде міне горохта білмеймін қазақтың ыдысы екен салып қойдым. Енді осындай әдемі арнайы ыдыстарға салып қоямын. Ал шкафымды көрсетейін. Там-тара-тарам. Қараңыздар, өте әдемі болып тұр. Қараңыздар, жаңа ыдыстарға әкеліп салып қойдым. Жинақы тап-таза күшті болып әдемі болып тұр ғой. Бұрын мына жерде деген шкафта бір-бірімен тығыздалып сыймай жататын еді. Біреуін алсаң біреуі құлайды. Біреуін алғың келсе бәрін алғың керек, сондай бос орын болмайтын еді. Қараңыздар, күшті болып жіп жинақ болып тұр ғой. Осылай жасап қойсаңыздар өзіңізге күшті болады. Енді мен мына шкафымды көрсетейін. Мынада деген жоқ емес нәрсе бар ғой. Бүкілін салып тастағанбыз ғой. Майонездің ыдысына салғанбыз. Толып тұр. Зарядка бар, нан ішінде деген. Пласковс, енді ол керек маған. Зарядканың түр-түрі бар ғой, нан ішінде деген. Пакет. Мынау ара жүр ғой даже менде. Наушник жүр. Бұрынғы сынып қалған штативтікі жүр. Лақтыру керек бәрін. Керек дүниелерді алып қалып, керек емес дүниелерді сыдыру керек қой. Енді осыны ішіне жинақтыру үшін мен осындай пластмасса ыдыстар алдым. Шағын күшті. Каждый заттар бөлек-бөлек осылай салып қойғанғайлы. Енді мен осылай барлығын реттеп, күштетіп, керемет етіп салып қойын. О, қараңыздаршы, бұрынғы шкафта түрін көрсеңіздер шошисыздар. Енді бұлар маған керек заттар, банкіге жабатын. Пласкус керек, анау кілті закрывашканың. Енді мына жерге жаңағы бумагымды, пишу пленканы, фольга қағаздарын салып қоямын. Міне өте әдемі жинақ болды. Қалған керек емес заттардың барлығын лақтырдым, сыздырдым. Міне ашқанда қандай әдемі күшті.